Армысыздар, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Студия қонағы Алматы облысының тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Асхат Сәкенұлы. Асхат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сұхбатымызда Алматы облысының мемлекеттік санитарлық бас дәрігері Қайрат Қажманұлының осы қазір ғана қабылдаған қаулысынан бастайықшы. Бұл әңгіме бұл қаулыға байланысты Талдықорған қаласы толық карантинге жабыла ма, әлде тұрғындардың жүріс-тұрысына қандай да бір шектеу қойыла ма? Түсіндіре кетсеңіз. Бұл Алматы облысына және Талдықорған қаласына шектеу қою шараларын, шектеу шараларын күшейту деп шығатын түсінсек болады, қабылдасақ болады. Енді мысалы бұны былай түсінеміз. Бүгінгі сағат 12-ден осы қаулы күшіне енеді. Бұл қаулыға сәйкес көшедегі жүріс-тұрысты азайту мақсатында шығарып отырған қаулы. Бұны енді қалай түсінеміз, енді ең бәр жерде айтып жүрміз ғой. Ең бірінші мақсат мына адамнан адамға жұқтырмау, иә? Сол мына таралу жолын біз кесуіміз керек, ажыратуымыз керек бір-бірінен. Соған мақсатталған қаулы. Енді бұл қаулыда автокөліктерге шектеу қойылып тұр. Автобустарға, қоғамдық көліктерге, такси қызметіне тек қана ресми түріндегі такси қызметі ғана жұмыс істейді. Барлық базарлар дейміз, е, барлық базарлар жабылады. Сауда орындары жабылады. Тек қана азық-түлік сататын орын ғана жұмыс жасайды. Оған да шектеу қойылады сағат 9-дан 8-ге дейін, 20:00-ге дейін. Енді мына өздеріңіз көріп отырғандай, барлық двордағы ойнайтын, балаларға ойнайтын алаңдар қоршалынып жатыр. Барлық адамдар үйінен шықпау керек, қонаққа бармау керек. Үйден шығу тек қана азық-түлікке, аптекаға болды, керек зат алғанға ғана. Мүмкіншілік болғанша барлық қызметтер дистанциондық түрге өткізіледі. Қашықтан. Иә, қашықтықтан жұмыс жасайды. Тек қана мына медициналық қызметкерлер және құқық қызметкерлері және мына енді қаулыға біз кірмейтін өздеріңіз сияқты бақ өкілдері және қоғамға керек деген мамандар, иә, ол қызметкерлер, иә, интернет демек бізде телеком, иә, сонда енді су, басқасы сондай. Мәселен, кейбір ашық тұратын сауда орындары, дүкендерді алайық, сатушылар да бұл жерде қандай да бір рұқсат қағазы деген сынды құжатпен жүру, я болмаса жеке басын жаңа куәлігімен жүру деген сияқты қандай да бір талап бар ма бұл қаулының ішінде? Сатушыға басқа да қызметкерлердің барлығына. Иә. Енді ондай арнайы ешқандай куәлік жоқ. Тек қана енді сіз өзіңіз қай жерде жұмыс істейтініңізді дәлелдейсіз. Не болмаса кадрдың бір қағазы болады. Яғни қызметтік құжатты өзімен бірге алып жүрсе, алып жүру керек. Қызметтік және жеке куәлікті бірге алып жүру керек. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Қандай да бір студия қонағына көкей кесті сауалыңыз болса, мазалап жүрген, міндетті түрде хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағына көрсетілген. Сол бойынша WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылған. Хат жазыңыздар, хабарласыңыздар. Ал студия қонағы Алматы облысының тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Асхат Сәкенұлы. Енді мынаны түсіндіре кетіңізші, жақсы. Жаңағындай ресми такси қызметіне жүгінеміз. Қоғамдық көліктің барлығы тоқтайды. Иә. Қызметкерлер қалай барады? Қызметкерлерге жұмыс беруші қызметкерлерге арнайы тасымалдау ұйымдастыру керек.
сондай шарт қойып отырмыз. Демек, адамдар бір көлікпен әкелінуі керек, кешкісін қайтарылады. Ал енді ол мәселені өзіміздің жеке көлігімізбен бұған дейін қызметке қатынап жүрдік. Енді ол, иә, дұрыс айтасыз, жеке куәлікке шектеу жоқ. Ой, жеке көлікке, то есть көлік. Енді ондай кезде сіз өзіңіз қай жерде жұмыс істейтініңізді, не үшін кетіп баратқаныңызды дәлелсеңіздер, болды. Ешқандай шектеу. Жақсы түсінікті. Қазір қала сыртында бізде 4 санитарлық бекетіміз бар. Бекетіміз. Олар жұмысын атқарып жатыр. Бұлардың да жұмысы, бекеттерінде жұмысы күшейтіле ме? Блокпосттар қойылмай ма ешқандай? Жоқ, блокпосттар қойылмайды. Тек қана санитарлық посттар енді әр ауданның кіреберісінде қойылады. Және көршілес облыспен сол жерге қойылады санитарлық пост. Көршілес облыстан, көршілес аудан аралықта, қала аралықта ешқандай көлік қатынамау керек. Тек қана тамақ тасымалдау және мамандырылған енді өмірге керек қызметтер ғана, солардың көліктері ғана қатынайды. Жақсы, экранға назар аударып бір сюжет тамашалап алайық, содан кейін сұхбатымызды әрмен қарай жалғастыратын боламыз. Талдықорғанда жұқпалы індеттің алдын алу, таралуына жол бермеу мақсатында залалсыздандыру жұмыстары күшейтілген. Соның ішінде көп қабатты үйлер маңын дезинфекциялау қолға алынды. Жалпы облыс орталығында 753 көп қабатты үй, 28440 пәтер бар. Осы нысандарды тазарту жұмыстарына 168 әскери қызметкер жұмылдырылған. Олар бүгінге дейін шамамен 70 тұрғын үй ауласын, 360-тан аса подъезді, 10-нан аса мемлекеттік мекеме мен 6 мектепте дезинфекциялау жұмыстары жүргізген. Көп қабатты үйлердің барлығын, оның аулаларын, жаңағы балалар ойнайтын ойын жаңағы алаңшаларын бәрін дезинфекция жасап толығымен бітіреміз. Бұл график бойынша жұмыс жүреді. Біз жаңа айтып кеткендей Қаратал шығыс шағын орталықтарын бастадық қой. Енді орталыққа қарай көшеміз. Одан кейін жаңағы 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші, 7-ші микрорайондарымыз барлық көп қабатты үйлерді бәрін қамтимыз дезинфекциялап. Бұл Ақнар мен Жанель автобус парктері. Күніне 70 автобус шығады. Басшылары дезинфекция жұмыстарына қажетті дәрілерді сатып алған. Мұнда күн сайын көліктер жұмыс режимі аяқталған соң хлор ерітіндісімен тазаланады. Бұдан бөлек салондар жұмыс кезінде әр 2 сағат сайын тазаланып отырады. Яғни көлік жүргізушілері тұтқалар, орындықтар, шынтақ тіреуіштер, терезелер мен есіктерді жуады. Жолаушылар ғана емес, қызметкерлердің де қауіпсіздігі басты назарда. Мекеме басшылығы күнде қызметкерлерге қолғап, бет перделер таратады. Айтуларынша, қоғамдық көліктерге отыратын жолаушылар күрт азайған. Күнделікті біз алып отырамыз, оның өзін біз өзіміз заставать етеміз. Қазір аптекаларда ешқандай жерде жоқ. Тем более бағасы қазір мына бұрынғы бағаға қарағанда оның бағасы уже 2 есе, даже 3 есе деп айтуға болады. Ал соның бәрін біз өзіміз әкелеміз, енді жететіні күнделікті өз шамамызға қарай аламыз. Вирус басталғалы біздің маршрутта да қысқарту жоқ, сол бұрынғы қалпы жүріп жатыр әлі. Автобустарды залалсыздандыру шаралары елде төтенше жағдай тоқтағанға дейін жалғасатын болады. Қазіргі таңда қала ішінде 146 автобус қатынап, жолаушыларды тасымалдап жатыр. Асхат Мырза, әріптестерімнің әзірлеген сюжетін тамашаладыңыз. Қазір бұған қайта оралатын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіздер ме? Біз мысалы үшін частный ипіміз бар. Сол ертең Алматыға продуктіге бару үшін бізге қандай да бір документтер керек па? Көрермен, сұрағыңызды нақтылап жіберсеңіз қайталап. Өкінішке орай байланыс үзіліп кетті. Алматы қаласына қатысты сұрап жатыр ау деймін. Алматы облысына қатысты сұрақтарды мейлінше қойыңыздар, қадірлі ағайын. Азық түлік тасымалдау көліктеріне шектеу жоқ. Шектеу жоқ. Қалыпты бұрынғыдай жұмысын жалғастыра береді. Жаңа өзіңіз сюжеттен көрдіңіз. Дезинфекция жұмысы залалсыздандыру дейміз ғой енді осы қалада жүргізіліп жатқан. Былайша қарасақ көңіл көншітерлік жұмыс жасалып жатқан сынды. Бірақ осы қаланың айналасындағы мөлтек аудандарға қалай жүргізіліп жатыр? Қаланың іші ғана емес, сыртындағы. Жала қала әкімінің орынбасары айтқандай, барлық шағын
аудандар кесте боюнча бөлүнгөн. Күндө түнгү 3'te, таңгы 3'te сол дезинфекциялык жумуштар жүргүзүлөт. Мисалы бүгүн түндө новостройка дейбиз, сол жак обработкага жасалынат. Мисалы шыгыс шагын ауданым дейбиз, э, ол энди кичкене сыртта тур, оган сенби күнү өткөзүлдү. Бундай жумуш ар ауданда уюмдаштырылган. Ол ар ауданда осындай кесте боюнча жумушун ретимен жасап келе жатыр. Рахмет, түшүнүктө бизге кабарлашкан көрүрмөн бар экен. Кайрылып кеш көрүрмөн, байланыштасыз. Алло. Кеш жарык. Мына Бактыбай ауылында турам. Калада жумуш, мен калай катынап. Кай жерде кызмет этесиз? Каланда, каланын ичинде. Кандай кызмет этесиз? Кандай кызмет? Мен андай агурчик айтып турам. Жакшы, рахмет. Агурчик. Мен техника жүргүзүүчү. Ол өмүр тиршилигине кажет эткен мекеме болсо, мисалы телеком, РЭС, э, сондой болсо, оган чектөө жок. Осы мына курулуш саласында жүргөн азаматтарыбыз чыны менен жаңага ауыр техниканы айдайтын азаматтар бар. Сол азаматтар калай? Онун бәрі енді шектеу қойылады оларға. Шектеу қойылады. Демек, ол кісілердің де жұмысы қысқара ма? Қысқарады. Тоқтатылады барлығы. Жұмыс беру. Халық көп жиналатын кез келген орында біз қарым-қатынасты азайтуымыз керек. Бізге бүкіл әлем сол мақсатта жұмыс істеп жатыр. Біз де соған бағыттауымыз керек және әр адам соны сақтаса, біз солай ғана, тек қана солай ғана бұл індетті тоқтата аламыз. Әр адам өз үйінде отырып, ешқайда бармаса. Жақсы, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық, сосын жалғастырамыз. Алло. Қайырлы кеш, көрермен. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Сізге, мен Ұзынағаш ауданы карантинге жабылады ма, бүлінге болады ма? Жақсы, рахмет, көрермен. Сауалыңызға Жамбыл ауданы, Ұзынағаш карантинге жабыла ма деген? Карантинге жабылмайды, бірақ мен жоғарыда айтып кеткендей, шектеу қойылады әр ауданға. Санитарлық пост бекет қойылады, осындай. Асхат Мырза, енді бір сөзіңізде емес, сіздер эпидемиолог мамандар, барлық сөздеріңізде дәл қазіргі уақытта адамның көп шоғырланбауын ескертіп жатырсыздар, мейлінше. Ондай жерге бармау керектігін. Бара қалатындай болсақ, сауда орындарында ара қашықтығымыздың барлығы 1,5 метр, 1 метр, 2 метр болу. Бұның бәрі сақтық шарасы үшін. Бірақ, сенбі күні Талдықорған қаласында үлкен жәрмеңке өтті. Бұл жерде адам өте көп шоғырланады. Бұл жәрмеңкені ұйымдастыру қандай да бір қауіпті емес пе халық үшін? Дұрыс айтасыз. Мен жаңа айтып кеттім ғой. Осы қаулымен бұл жәрмеңке де тоқтатылады. Бұған дейін қауіп болған жоқ па сонда? Қауіп болды. Енді ол жәрмеңкеде бізде азық түліктер сатылады ғой. Сондықтан біз енді оған барған жоқпыз. Енді қазір мәжбүр болып отырмыз. Ол жәрмеңкелерді тоқтатады. Бірақ бізде өздеріңіз біліп отырсыздар ғой, азық түлік сататын жерлер жабылмау керек. Ол енді тіршілікке керек нәрсе. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа алсақ. Қайырлы кеш, көрермен. Сәлеметсіз бе? Амансыз ба? Маған ертең тез арада Талдықорғанда фестивальге баруым керек, құрық проблеманы шешуім керек. Оны шешу үшін ертең бара алмаймын ба? Қандай түсінбей қалды. Жақсы, рахмет, көрермен сауалыңызға. Ертең Талдықорған қаласына келуім керек, жаңағы банкте жұмысы бар сияқты. Жалпы осы банктер жұмысын жалғастыра береді ме? Банктер жалғасады, бірақ оларға шектеу бар. Банктер, пошта, олар сағат 10-нан 4-ке дейін ғана жұмыс жасайды. Пошта торабы, сот, банк және нотариус қызмет. Ал енді сіздер ертең барлық жүріс тұрыстың бәрін шектемексіздер. Қоғамдық көлік жүрмейді. Демек, бұлар қаланың ішінде жүреді. Қала аралық жүрмейді. Ал енді жаңағы сырт жақтағы барлық тұрғындар, адамдар сонда ресми жаңағы такси қызметіне жүгініп қана қалаға келіп кете алады ма? Иә. Солай.
Енді ресми қызмет, такси қызмет барлық аудандарда бар бізде. Талдықорғанда да бар, барлық аудандарда бар. Сондай ғой. Демек, банктер өзінің жұмысын жалғастыра береді. Жұмыс жасасат, тек қана жұмыс уақыты ғана қысқарады. Енді әрине оның ішіндегі ылғалды жуу жұмыстары жиілейді. Көрермендеріміз өте белсенділік танытып жатыр. Тағы да бір хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа алыңыз. Алло. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Саламатсыз. Менің сұрағым Қарасай ауданында тұрғанмын. Бірақ жұмыссыз диспетчерге кеткендіктен Жамбыл ауданынан немесе Іле ауданына бара аламыз ба? Көрермен, сұрағыңызды қайталап жібересіз бе? Теледидарыңыздың дауысын басыңыз, өтініш. Жақсы, мен Қарасай ауданының тұрғынымын. Ата-анамыз Іле ауданында, Жамбыл ауданында тұрады. Соларға қатынау мүмкіндік бар ма бізде енді? Жақсы, рахмет. Сауал түсінікті шығар. Түсінікті. Бүгін енді уақыт бар. Бүгінгі түннен араға шықтық жүрмейді. Ал егер түннен қалып қойса, өз аудандарына өз үйінде отыру керек әр адам. Жақсы, түсінікті. Енді мынау өзіңіз білесіз, кешегі күннен бастап бірнеше облыс карантин жариялады. Дәл осындай. Кешіріңіз, жаңағы тағы да қосымшам бар да. Айта кетіңіз. Біз енді айтып отырмыз ғой, мына COVID-19 үлкен адамдарға қауіпті деп. Иә. Иә, біз енді біздің өтінішіміз үлкен адамдарға мүмкіндік бойынша бармау керек. Оларды енді телефонмен қалдарын біліп тұру керек, тамақпен қамтамасыз тұру керек, бірақ оларға немерелермен, басқа қонақтармен бармауға тырысу керек. Үйткені біз қазір түсініп отырмыз, әлем бойынша оған енді ең қауіп топ ол үлкен кісілер, 60-65-тен жоғары. Сондықтан енді жаңағы кісіге өтінішім. Жақсы, енді мынау алгоритм бойынша 6 адамнан асқаннан кейін сол аймақ, сол аумақ, қала болсын, облыс болсын деген сынды, аудан болсын. Аудан болсын, карантинге міндетті түрде кетеді. Бізде қазір 7. Шектеу. Бұл қалыпты деп қарастырылама демек? Енді әрине ол күнделікті қосылып атыр аурулар. Өздеріңіз бақылап отырсыздар ғой. Әлемде де, біздің елде де, біздің облыста да. Жаңа сіз дұрыс айтып отырсыз. Енді 6 аудан асқан кезде аудан болсын, қала болсын, оны енді карантинге жабуға барамыз. Қазір бүгінгі түннен бізде шектеу шаралары күшейтіледі. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Кеш жарық көрермен. Сәлеметсіз бе? Мен Көксу ауданынан хабарластыр едім, бірақ Талдықорған қаласында тұрамын. Мен қай уақытта өте аламын Талдықорған қаласына? Бүгін посттар жабылып жатыр ма? Жақсы, рахмет көрермен, сауалыңызға. Бүгін түнгі 12-ге дейін өте аласыз. Посттар жұмысын жасап жатыр. Тағы да бір көрермендерімізге ескерте кетейік, бұл ешқандай тосқауыл бекет емес. Жоқ, жоқ, ол тосқауыл емес. Ол санитарлық. Пост біз келіп атқан адамдардың дене қызуын және медициналық қандай бір көрсеткіштері болса, соны анықтау үшін және халықтың ары-бері өткенге тізімін жүргізіп, ертең керек бола қалатын жағдайда біз оны табалатындай сол мақсатта жасалынып отырған санитарлық посттар. Бұған дейін Алматы қаласының жолына қойылған, жаңағы магистралға қойылған санитарлық бекетте тізімделетін. Қазір барлық 4 постта тізімделетін болды ма? Осы шектеуге байланысты Талдықорғанда тізімделіп жатыр. Және Алматының шыға берісінде Алматы облысының 16 санитарлық посты жұмыс жасап жатыр. Бір ай боп қалды олардың жұмыс істеп жатқандары. Солардың бәрінде сондай тізімдер ол мониторингте. Жақсы, енді мынау облысымыздағы жағдайға қарай ойыссақ. Алматы облысы бойынша қазір 7 науқас тіркеліп тұр. Кімдер қалай жұқтырған? Енді бұлардың 4-еуі сырттан әкелінген жағдай. Шетелден келгендер ғой, яғни? Иә, шетелден. Оның ішінде Корея бар, басқа елдер, Өзбекстан бар, басқа елдер бар.
Екеуі осы жерде жұқтырғандар. Біреуі бәрімізге мәлім астаналық тұрғын мерт болған. Сол кісімен құдалықта бірге болған кісі. Қатынаста болған. Иә, қатынаста. Дәл қазір жағдайлары қалай? Жағдайлары барлығының жақсы. Ешқандай бір енді дене көрсеткіштері нашарлап тұрған жоқ. Олармен болған қарым-қатынаста болған барлық адамдар оқшауланып карантинде жатқызылған. Қай жерге жатқызылғанын айта кете аласыз ба? Олар енді әр ауданның өзінің арнайы белгіленген медициналық орындарында жатыр. Мәселен, Еңбекші Қазақ ауданында, сондай-ақ жаңағы Қарасай ауданында тіркеліп жатыр. Делік, ол жердегі дезинфекция шарасы қалай өтіп жатыр? Ол жердегі дезинфекция шаралары адамды медициналық жерге алып кеткеннен кейін сол жер дезинфекция қалады. Апара жатқан көлік дезинфекция қалады. Көп қабатты үй болса, сол жердің подъезді дезинфекцияға жасалады. Және емделіп шыққаннан кейін палата, больницаның ішінде дезинфекцияға жасайды. Залалсыздандыру жұмысында жаңағы әріптесім сюжетінде айтып қалды, хлор ерітіндісі қосылады деді. Бұдан бөлек құрамында не бар? Сол залалсыздандыру жаңағы сұйықтықта. Хлор енді ол біздің ауызға үйренген хлор демейміз, дезинфекциялық препараттар. Олар енді аттар көп. Арнайы бір сондай әзірленген қоспама бұл? Арнайы, иә, медициналық мекемелерде қолданылатын дезинфекциялық заттар оның бәрі Қазақстан Республикасында рұқсат етілген. Бекітілген. Олар иә арнайы инструкция бойынша дайындалады, сонымен шашып жүреді жан жақты. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіз бе? Көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сауалыңызды қоя беріңіз көрермен. Мен сізге айтайын дегенім бар ғой. Мана не, мен екі немерем оның шаласықты белі шығуға бола ма? Мүмкіндік болса, сұрағыңызды қайталап жіберсеңіз. Менің екі немерем Алматы қаласында емімға тұрсықты беру. Өте алама, өте алама, соны сұрайын деп, біреу 2007 жылғы, біреу 2011 жылғы. Жақсы, рахмет. Түсінгеніміз, хабарласқан көрерменіміздің немерелері Алматы қаласында. Бері қарай өте алады ма дейді. Енді бүгін 12-ден өте алады. Бірақ оның үстіне қазір Алматы қаласы толық карантин. Бұл жерде карантин толық, иә. Жақсы, бұл жөнінде түсінікті. Бұл кісіге өз-өзін сақтау керек, бағана мен айтып кеттім ғой. Ең біріншіден сақтық шаралар. Жақсы, келесі бір сұрағымыз енді мынау індет елімізде таралып жатыр. Айналдырған екі аптаның ішінде қазір 200-дің үстіне шықтық. Бұл шынымен адамды ойландыратын сан. Демек, таралуы вирустың біздің елімізде жылдам болып жатыр деп айта аламыз ба? Екі апталық маман ретінде айтыңызшы өз көзқарасыңызды. Біздің елде таралуы жылдам емес, ақырындығы дейді. Баяу. Иә, баяу таралып жатыр. Оған соған қоса айтарым, енді біздің ел әлемде ең аяқты болып осы індет тарап жатыр ғой. Оған бізге енді дайындыққа уақыт болды. Медициналық қызметкерлерге, әкімшілік тарапынан барлық қызметкерлерге дайындалуға уақыт берілді. Жақсы. Әмбе бізде басқа мына Қытайды көрдік, басқа елдерді көрдік. Олардан тәжірибе алмасып жатырмыз. Сондай жағдай. Рахмет, қауырт қызметіңіздің арасынан азғантай ғана уақыт бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Сіздеріңізге береке берсін. Қадірлі көрермен, мен сіздермен ертеңгі сағат түскі 12-ге дейін қоштасамын. Жетісу арнасы қосулы болсын. Амандықта, саулықта жүздескенше.